еш шарнамасыз 2020 жылғы алтын домбыра айтысы карантиндегі тығылып жасаған той секілді Астана қаласында өтіп жатыр. Бұны айтыскерлердің парақшасынан көріп, шын айтқанда өзімізді таң қалдық, және халық та таң қалды, сіз де таң қалған болуыңыз мүмкін. Халыққа неге жарияламады дегенге келетін болсақ, менің ойымша бұл карантиннің талаптарын сақтап өткізілетін іс-шара болғандықтан, тарихтағы алғаш рет көрерменсіз өтетін алтын домбыра болайын деп тұрған секілді. Армысыздар, ардақты ағайындар, былтырғы алған алтын домбырамыз тағында әлі тұр, бірақ биыл көрерменсіз Залда көрермендер болған жағдайда, олар айтыстың белгілі дәрежеде әділ өтуіне өз ықпалдарын жасайтын еді. Мысалға, 2018 жылғы айтыста Ринаттың айтысына әділдік сұраған халық 15 минут бойы орнынан тұрып, қол шапалақтаған болатын. Ал бұл жылғы айтыста көрермендер жоқ, қай ақынның басым болғанын кім шешпек? Төрешілер? Егер төрешілер өз жеріне, руына тартып кететін болса, онда не істейміз? Бұл айтыс ертең теледидардан көрінеді, әрине теледидар оны қырқып тастайды, өздеріне керек емес билікке қатысты айтқан, ашша айтқан сындарды қырқып тастайды. Сол үшін бұл айтыстың нақты аудиосын және видеосын табу, халыққа жеткізу өте бір қиын шаруа болайын деп тұр. Ақындардың парақшасындағы мәліметтерге қарап, бұл айтыс шын мәнінде алтын домбыра айтысының іріктеу кезеңі екенін аңғарды. Алтын домбыра айтысының іріктеу кезеңінде жүрміз. Біздің жансайда барлық үміт. Сарағам. Бұл суреттен айтысқа қатысатын ақындардың тізімін байқауға болады. Әр жылы ақындар алтыннан да қалқым қымбат дегенменен әрине басты мақсат алтын. Бұны Шалқарбай Ізбасаровтың өз парақшасында шардың ішіндегі шайқас деп атауы да осыдан болса керек. Ассаламу алейкум ағайын, баршаңызға елордадан бір сәлем. Міне, шарға келе жатырмыз, шардың ішінде бүгін шайқас болады. Баршаңызға бір сәлем. Айтысмаса парақшасына айтыстан қайсы ақындарды көргіңіз келеді деген сауалнама жолдаған болатынбыз. Нәтижесінде Ринат қайда деген жауап алдық. Ринат қайда? Мойындаңызшы, Ринаттың айтысқа қатыстырылмау немесе қатыспау себебін өзіңіз де білесіз. Білсеңіз, оны пікірге қалдырып кетіңіз. Ал менің жеке пікірімде айтыста сөз бостандығы қалмаған. Ал ондай жерде мініңді бетіңе былш еткізіп айтатын, министрлерді қойдай қыратын Ринат жүрмейтіні заңдылық. Көрермендер айтыстан көргісі келетін арулардың қатарына Айна Тұрсынбаева, Сара Тоқтамысова, Әсем Ережеқызы, Аруна Керімбек және Сая Шақынды қосқан екен. Сара Сарқытымен саудада, Айнұр Калбасасымен Түркияда, ал Әсем Ережеқызының өзімен хабарластық. Ол кісі жеке жұмыстарына байланысты алтын домбыраға қатысудан бас тартқандығын мәлімдеді. Ал Аруна болса, қолындағы баласын алтынның бағасынан артық көрген аяулы ана. Ал маған келсек, Сая Шақын деп сұрап жатқан оқырмандарға көп рахмет. Нұротан ұйымдастырған айтыстардан 60 км ауаша жүремін. Бір айтысқа қатысып Мұхтар Жәкішев туралы айтамын деп жұмыстан және айтыстан қуылғаным жеткілікті. Ол айтыс мынау. Егер қызықсаңыз, бұл айтыс біздің айтысмаса парақшасында бар, көрсеңіз болады. Айтысқа қатысып жатқан Жайықтың акуласы Жансая Мусина мен Шығыстың жұлдызы Жолзай Маратбековаға сәттілік дейміз. Азамат ақындардың ішінде арландыру өте көп. Айтыстың атаманы Бегар Шойбеков, ақтаңгер ақын Айбек Қалиев, миығынан күліп отырып миыңды шашып жіберетін Мұхтар Ниязов, сұлу тіркесімен сүйіндіретін Рүстем Қайыртайұлы, Мейірбек Сұлтанхан, батыстың батыры Бауыржан Шермединұлы, әділдің отауызы Шалқарбай мен Талғат, Құрманбектің құлыны Қазірет Бердіхан, жыраулардың томдығы Аспанбек Шұғатаев, одақтың жаны Жүрсіннің замы Шұғайып Сезімхан, баян өлгейдің баһадүрі Серік Қуан Қан Шымкенттен Қалижан Білдаш, жыр өрнегі бөлек тілеген әділіппен Төлеген Жаманов тағы басқалар бар. Осы азулы ақындардың қатарынан Болатбек Оразбаев, Жандарбек Бұлғақов, Дидар Қамиев, Мақсат Ақанов, Еркебұлан Қайназаров, Балғынбек Имашев секілді ақындарды неге көрмейміз деп халық сұрау салуда. Қысқа ақындар мүмкін өзінің жеке шаруасына байланысты бас тартқан болуы мүмкін. Ол жағын кейін өздері нақты жауап қатар деп үміттенемін. Біз осы айтыста кім жеңеді деген сауалды қоймас бұрын, осы уақытқа дейін алтын домбыра алған ақындардың тізімін қысқа ғана көріп өтейік. Отырғанда
айтқандарыңыздай, алтын домбыраны екі рет алған екі ақын бар. Бірі Мұхтар Ниязов, екіншісі Жандарбек Бұлғақып. Бұл айтыста Жандарбек Бұлғақып жоқ, сондықтан басты фавориттің бірі бұл Мұхтар Ниязов. Мына суретке қараңыздар. Бұл сурет маған дауыл алдындағы тыныштық секілді көрінді. Үш мықты ақын, үш алтын домбыра иегері. Егер Мұхтар Ниязов үшінші рет алатын болса, бір жыл алтын домбыраны өзіне қалдырады. Жанзая Мусина мен Рүстем Қайыртайдың екінші рет алтын домбыраны алып кету мүмкіндігі де бар. Жалпы бұл айтысқа қатысқан әрбір ақынның мүмкіндігі бар. Айтыс масаға жүргізген сауалнама бойынша жыр сүйер оқырмандардың бұл жылғы алтын домбыраны Айбек Қалиев немесе Бейбарыс Шойбековтің алғанын қалайтынын түсіндім. Себебі бұл кісілердің біріншіден аты аңызға айналған айтыскерлер, тарихта әлдеқашан орнын алып қойған ақтаңгер айтыскерлер. Сондықтан бұл кісілердің жасы болсын және айтысқа еткен еңбегі болсын, әрине алтын домбыра алуға әбден лайық. Бірақ айта кететін бір мәселе, жас бөрілер де бар. Ал мен өз фаворитімді айтатын болсам, бұл Бауыржан Шермединұлы. Бауыржан Шермединұлының соңғы кездегі айтыстары өте отты және жалынды. Сондықтан менің ойымша бұл жолы алтын домбыраны Айбек Қалиев, Бейбарыс Шойбековтің біреуі. Егер де айтысқа еткен еңбегін, сонымен қатар осы айтыста көрсеткен өнерін бағаласа, ал егер де шын мәнінде қазіргі жағдайдағы мықты айтыскерлерді анықтайтын болса, менің ойымша онда жастардың ішінен шығады деп ойлаймын. Және оның бірегейі, ең басты үміткердің бірі Бауыржан Шермединұлы болмақ. Ал сіз кімді мықты деп ойлайсыз? Ал сіз кім 2020 жылғы алтын домбыраны алады деп ойлайсыз? Өз пікіріңізді, өз мықты ақыныңызды пікірге қалдырыңыз, себебі сіздің ақыныңызда жеңіп кетуі әбден мүмкін. Алтын домбыраның нәтижесі шыққан заман сіздерге жариялап отыратын боламыз. Алтын домбыра айтыс өнерінің жылдық қорытындысы, сондықтан бұл жыр сүйер қауым үшін өте маңызды. Бәріміз бірге нәтижесін күтейік, өзіміздің сүйікті ақынымызға жанкүйер болайық.